Ал Еуропадағы аптап ыстық пен жаңбырдың сирек жауынан Ұлыбритания мен Германия, Польша шаруалары шығынға батайын деп отыр. Неміс диқандары құрғақшылыққа байланысты үкіметтен тура 1 миллион евро, 1 миллиард евро көлемінде көмек беруді сұрады. Құрғақшылық әсіресе Германияның солтүстік шығыс өңірлеріне қатты әсер еткен. Бұл уақытқа дейін өнімін жинап алатын шаруалар қазір түк таппадық деп қиналып отыр. Осы мәселені шешу үшін Германияның фермерлер қауымдастығы мемлекеттен 1 миллиард евро көлемінде ақша сұрады. Бұл қаржы өнімнің 30% жоғалтқан барлық диқандарға үлестіріліп берілмек. Ал экономистер қазірдің өзінде құрғақшылық кесірінен жеміс-жидек пен көкөніс бағасы қымбаттап кетуі әбден мүмкін деп отыр.